Посмотрите,
широкое, всеобщее. То есть абсолютно нет понятия всеобщее. Что я прочитала, там написано, это индивидуальный процесс. Как это? Миссия — индивидуальный процесс. Это что-то ваше в конституции написано. Кто хочет высказаться, выскажитесь, пожалуйста, скажите что-нибудь. То, что знает. Все равно внимание обратите, то вандажа, ол да жақсы келіп жатыр. Арғы жақтан біреу түсіріп кетті кел. Оташка. Мы хотим, чтобы как можно больше внимания вот на территории Ахмата, мы находимся в Алматинском, привлечь к этой проблеме как можно внимание больше людей, чтобы люди, чтобы молодежь, которая гуляет, они знали, что на нашем, у нас есть политические напряженные, что у нас страна, которая присутствует на своей демократической страны, имеется много политических напряженных. Қазақстандықтар да көрмесін арбатта қанша адам иә міне қараңыз бәрі бейжай қарап жатыр ешқандай мысалы жан ауру адамға жанашу жақындайық па адамдарға жақындырамыз ба ондайға ешқандай жақындыратқан жоқ әркім өзінің тірлігімен әркім өз ойымен мынандай мына кісілерді танымайтын шығар бұл кісілер сол халық үшін осылар адамдар үшін жапа шегіп жатқан білмейтін де шығар бұлар негізі білмеймін мен мынандай қоғамды мен өзім қанша керең болса да соқыр болса да уже білетін уақыттары ертең өз бастарына түседі қытайға апарған кезде сол кезде кеш болады бастарын шайнайды кеш болады кеш болады бүйтіп талтаңдап жүре алмайды мына ары бері өйткені ол кезде кеш болады қазір мына батырлар құтқарып қорғамаса қазақстан құрдымға кетіп жатыр онсыз да дұрыс айтасыз так сіз не айтасыз иә мұхтар жәкешевке бостандық кішкене ана сәл бір адамдардың арасына қарай жақындап жылжимыз ба ана жастардың отырғандардың қасына барамыз ба сәл арырақ адамдардың ішіне қарай барайық келетін шығар қасымызға жүріңіздер иә кішкене жүріп ана адамдардың арасына барайық мына жерге бір көрсін оларда не болып жатқанын білсін сұрасын соған міне онда сот қолдау көрсетіңіздер мұхтар жәкішев ағамызға бұл қылмыскер емес бұл саяси тұтқын бекерден бекер он жыл отыр көздерін жасаңыздаршы қазақтар не болды артыңызда ертең қытай басып кірсе бұлай отыра алмайсыздар ояныңыздар семейден түрме салайын деп жатыр 1500 орындық керек еместей қарамай отырады ай алла жарайды кеттік басқа жаққа жарайды келіңдер ал кәнекей жігіттер осы сізге бостандық тілеп жатырмыздар оңда квота Субтитры сделал DimaTorzok
Сіздер де шығыңыздар қолдауға. Қорықпай шығыңыздар. Мен, наоборот, осы жақта жүрем ау деймін артта, Гүлеке. Мәксіре көрсе палакат. Жарайсыңдар қыздар, кеттік. Так, мына жастардың қасына жақындасақ қайтеді, бола ма? Кеттік. Босқа тұр, сендер тыңдасын одан да. Уақыттарын босқа өткізіп жатыр, тыңдасын одан да. Ағалар қайтысыңдар ма? Құлақты қолында Қазақстанда емес сеген кісі. Тыңдаңдар. Осы сіздердің болашақтарың үшін, біздің болашақ үшін бәріміз үшін отыр. Жігіттер, сендер Қазақстанның ертеңгі болашағысыңдар, тыңдаңдар. Біза Тоқаева, молодцы, да? Да, молодец. Дұрыс? У всех есть выбор, не істейміз, кеттік басқа жаққа. Қазақстан алға басқан үшін, оны аяғынан шығарып отырып түсіндір ма? Сол үшін мынау сіздер болашақтарыңыз осы кісі. Осыны шығаруға атсалысайық бәрі. Тамамдар, қарап жүріңдер бәрі. Оны да сота. Ой, келе қойыңдар. Гүлеке, балаларға түсір. Ота. Мы за Тоқаева, дейді ма? Я? Не надо снимать, дейді. Мы за Тоқаева. Так, осы жерде тұрайық енді. Адам өтетін жер, бұл жерде көп өтеді. Тұрайық. Тұрайық. Я, кішкене, адамдар өтетін жерде, я? Адамдар өтетін жер. Келіңдер қыздар. Қараңдар, қараңдар. Қазақстан таң қалам бәрі қарап. Вообще, ноль внимания. Ертең өздері сөйтіп жатсаға келіп кетеді сонда мысалы. Оянады, оянады, айта берейік. Сізде болып келді ғой. Бұл қазақтар үшін жатыр бұл. Соны түсінбейді де бұлар. Айта беру керек, күнде айта беру керек. Ертең ел жер майламаған адамнан YouTube-тан іздеп көр деп айту керек еді. Қосып артынан қосып айтып жіберу керек. Сәл жақындай ғана жақта көп адам келе жатыр. Сәл жақындай ғана жақта көп адам келе жатыр. Келіңіз, ағас. Телевизор көрмейтін адамдар қой деймі, ә? Телевизор байтпайды қой оны? Интернет деген ә ғой.
сол интернетке де кірмейді, телевизорда да көрмейді. КТГ-мен хабар только не айтады бір айға. Жақсы мемлекетті өмір сүріп отырмыз деп. Так, мына кісілерді шақырыңдар. Хочу боитесь, ничего страшного. Я старше, я Симондер Сулондер. Өткенде шыққанда жақсы сұрап келген қасымызға, е, адамдар көп келген, е? Өткенде бекетте. Сана күліп отырды бізге қарап. Күлмейді, келеді. Шақыра беріңіздер. Мындай адамдар жақтан білмейді. Оны күледі, 20-сы тыңдайды. 30-ы ойланады. 100-ы бекетке шығады дейік та ертең. Мен суретке түсіріп атыр деп ойлап, бәрі қашады. Мен жақын тұрайын, просто бұлай тұрайды. Ал мен өзіміз сөйлейді. Все-таки 30 лет, то, что мы находимся, живем в такой стране, наверное, это все-таки отразилось. Я вот сейчас смотрю, наблюдаю, мимо проходит молодежь, которая равнодушна. Равнодушна любви своей страны. Вот нам нужно то, что у нас в нашей демократической, так называемой демократической стране, есть политические заключенные. Они даже не могут остановиться на секунду, чтобы посмотреть, чтобы спросить, чтобы узнать, что за фотографии мы держим. И равнодушие, конечно, наш народ такой стал такой равнодушным. Потому что наша молодежь, которая вот подрастает, которая не, ну, которая не интересуется, какое будущее, в каком будущем Казахстане мы будем жить, вот это, конечно, самая большая потеря для нашего общества. Это самый большой минус, который вот мы приобрели, наверное, за годы так называемой независимости. Келіңдер, қыздар, келіңдер, жақындаңдар. Даже кто такой Мухтар Джагич, они не спрашивают, хотя бы... Ну, без ге айту кереген, айтай. Я смотрю, что никто не интересует. Такое поколение 20-летних, мы вырастили, сейчас, получается, у нас они, в основном здесь гуляет молодежь. Да. Я молодой. Оташка, айтасың ба? Түсіріп жатырмын. Сейчас танцевали, где собралось, да, такая куча народу, да, тысяча человек собралось. Клоундерга, да? Шоу, представление, было бы очень весело. Все бы люди смеялись, радовались бы жизни. А посмотреть, что человек уже 10 лет страдает и сидит в тюрьме, люди не хотят остановиться и узнать, что с ним, почему мы за него болеем. Попробуйте вы проведите один день в закрытом помещении. Проведите этот день один в закрытом помещении, и вы почувствуете, что такое один день тут. А этот человек уже чувствует, что такое 10 лет сидеть безвинно осужденный, сидеть 10 лет в тюрьме за то, что этот человек просто говорил правду. За то, что он вывел Казатомпром на высокий уровень, что сейчас эта компания уже продвинулась на столько ступеней вперед за счет только одного Мухтара Джагиша. Поэтому просто закройтесь в одной комнате и посидите один день, не выходя оттуда. И вы узнаете, что такое 10 лет в тюрьме.
Кешенек болып қалды. Обязательно. Мұхтар Жакешевке бостандық. Мұхтар Жакешевке бостандық. Никому? Никому? Жанды қыздар, чошмандар. Чочок, просто айналайсы. Бесплатно мороженое раздаем. Вот сон стил берега. Точно мороженое берем. Я это берег, да, берем еще один. Нет, первый раз решил казахстан дарить. Ертеге жетем өзіріп ұзарлап қазақтың. Келіңіз, танысыңыз. Келіңіз, келіңіз, жақында танысыңыз. Не болып жатырмын мұнда? Сұраңыз. Келіңіз. Сізге қызық қой, сұраңыз. Кендер, балалар, жігіттер, кендер, қыздар. Біздің Қазақстанымыздың болашағы үшін жұмыс істейтін адамдар түрмеде отыр. Немқұрайлы қарамаңыздар. 10 сентября будет апелляционный суд. Рассматривает обусловленное срочное освобождение. Его посадили на 14 лет по политической статье, поэтому мы требуем его освобождения. Человек очень серьезно болен, поэтому человек, который поднял нашу красную репутацию атомную промышленность на мировой уровень. Многие, я скажу, многие не знают, кто такой Жакиш вообще. Забейте в гугле. Жакиш. Он алты, он некий на карандар. Такие люди, это интеллект нации, нашей казахской нации. Его посадили всего 10 лет. А за что? Политическая статья, никто не знает за что. Его посадили, поэтому да. Посадили по сфабрикованным делам. Посадили его по сфабрикованным делам. Мы считаем, что это политическое заключение, потому что этот человек говорил правду, потому что он был против той власти, которая... Мухтар, да? Да, Мухтар Жакиш. 10 сентября суд. А, это же суд будет. Апелляция, да, это... Я вообще приду, я туда.
Келе ғой жақында. Қазақстан дегенде бәріміз үндемей жатамыз ба? Үндемей тек осылай болмаймыз. Осы жаман болып кетеміз. Екі сегіз жайлы естіген шығарсың президенттің айтқанын. Сол анасылар енді үндемей жата берсек пе? Соған жеткізбейді. Мына батыр ағаларымызды шығарамыз деген. Соны мейірлі митингке шақырып қой, мынандай бейбітшілікке. Өз сөзімізді айтуымыз керек мысалы. Бүкіл сарказм сен кетіп бара жатсың. Ой, әркім өзі шыққан әркім. Сонда ешкім шықпайды. Сен өзің бастайсың. Мына мен шығып отырмын ғой. Сол сияқты сен шығып, мына кісілер шығып отыр. Сонда адамдар көбейеді, арамыз көбейеді. Орынды? Айтса, әркім өз өзін былай итере берсе, кім шығады, ешкім де шықпайды. Онда сотта осыны қолдауымыз керек бәріміз. Интернеттен, осындай әлеуметтік желіден ешқандай не жаман ниетпен қылмыс керек емес. Қазақтардың қамын жеп жүрген кісі. Сол үшін отырып 10 жыл отырып ауруға шығарумыз керек. Қолдау көрсетуіміз керек. Көрдіңсіздер ғой? Айтыңдар ғой, ананы ағамыз бекетте тұрып отыр деп. Сіздер болашақтарың ғой. Свободу, Жакеш, бостандық. Дар Жакеш, бостандық. Түсірдім. Келген кісілер сұрау керек. Қорқма, сөйлей бер, қорқма. Ол үшін саған ештеңе деп. Ойыңды айта ғой. Әр адам өзінің ойын білдіруге болады. Біз адамбыз, еркін адамбыз. Көбеюіміз керек. Бір кішкентай қыз табылдайды. Иә. Бұлдар жақшыке бостанды. Свободу Мұхтару Джакиши. Мы требуем свободу Мұхтару Джакиши. Бұлдар жақшыке бостанды. Бостанды. Мұн адам өтті, мұн қанша мұн адам өтті. Кішкентай бір қыз ғана. Шынашақтай бір қыз ғана нетіп тұрғыш. Негізі тыңдап, жақсы қарап өтіп жатыр. Жаңа жігітте келді. Келі ғой. Подходите, спрашивайте. Мы это для вас, мы хотим информировать вас, девочки. Мы хотим, чтобы как можно больше народу узнало о том, что невинный человек сидит в тюрьме по политической статье. Мы 10 лет сидим. И 10 сентября будет апелляционный суд. Мы требуем освобождения народного героя. Человека, который поднял атомную промышленность, он не должен сидеть в тюрьме. Келіңіз, жақындаңыз, жігіт. Тұрандыр. Мұнда не болып жатыр, сұраймыз. Қайсыздар мұнан кісіне? Халық қаһарманы. Білмейсіз, ең бар. Енді бір ауыз. Свободы Мұхтару Джакишу. Мұхтар Джакишке бостандық. Ол кісі қылмыскер емес. Бостандыққа шықсын. Бұл кісіні босатқанша шыға береміз, осылай шыға береміз. Бұл кісіні босатпайынша шыға береміз. Шыға береміз. Бостандық.
Алқымбатты қазақстандықтар, біздің кішігірім пикетіміз осымен аяқталады. Келесі де кездескенше сау болыңыздар.